Ақтау қаласындағы қазазот зауыты аммиак пен мүсәтір қышқылы тұздарын өндіретін еліміздегі жалғыз әрі ең ірі кәсіпорын. Ресеймен өзара тығыз ықпалдастықпен жұмыс істейтін өндіріс ошағының экспорттық әлеуеті де жылдан жылға еселеп артып келеді. Соның арқасында зауыт өз өнімдерін көршілес елдерді айтпағанның өзінде Еуропаның төріндегі көптеген мемлекеттерге де жөнелтуде. Алдағы уақытта экспорт ауқымы одан әрі кеңейе түспекші. Александр Лютау осы зауытта 40 жылдан бері еңбек етеді. Ол түрлі тоқырауды бастан кешкен өндірістің өткенімен бүгініне куә. Қазір кәсіпорынның жағдайы жақсарып, өнімдерге шетелдіктердің сұранысы артқан дәуір дейді. Мешки полипропиленовый 50 килограмм. Осы жерден айына 30-35 тонна аммиак селитрасын темір жол арқылы тұтынушыға жіберіп отырамыз. Су көлігіне де жүктейміз. Салмағы 50 келі болатын шағын және 500 келілік үлкен қаптағы өнімді экспортқа шығарып жатырмыз. Зауыттың жылдық өнімі 520 мың тонна. Оның 320 мың тоннасы мүсәтір селитрасының, ал 200 мың тоннасы аммиактың үлесінде. Өндіріске қажетті негізгі шикізат табиғи газ. Ол ауамен қосылып жоғары қысымда сығымдалып синтезделеді. Нәтижесінде аммоний тұздары, яғни аммиак селитрасы алынады. Өнім ауыл шаруашылығы мен өндіріс салаларында қолданылады. Отандық өнімге сұраныс жыл санап артып келеді. Мәселен, соңғы 10 айда 92 мың тонна мүсәтір селитрасы берісі Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Әзербайжан, Грузия, Ресей мен Украинаға, әрісі шығыс Еуропаға жеткізіліп жатыр. Технологиялық үрдістер Қазақстанда қолданылмайтын жерде. Бұл біле білсек, бұл бірегей зауыт. Қазақстанда сол себепті барлық қолданылатын үрдістер шетелден алынған, былайша айтқанда Ресейден алынған. Ресейдің жобалау институттары жобалаған. Сол себепті біз Ресеймен тығыз қарым-қатынастамыз. Қолданылатын технологиялар дамып келе жатыр. Зауыттағы құралдар Ресейде жасалған. Кәсіпорында жұмыс істейтін мыңға тарта адам оны жетік меңгерген. Жұмысшылардың қолынан шыққан өнім алдағы уақытта экспорт аясын кеңейте түспек. Оған Түркия, Пәкістан, Үндістан елдері аса қызығушылық танытып отыр. Жазира Біл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау.